Сиыр еті мен көкөніс қосылған рагу дайындаймыз. Сиырдың сүбесіне етке арналған тіршілане дәмдеу үшін қосамыз. Араластырамыз. Және бір сағат маринаттаймыз. Күнбағыс майына сиырдың етін қоңыр түсті болғанша қуырамыз. Артынан екі пиязды саламыз. Кішкене қуырамыз. Су құямыз, картоп салып бір сағат бұқтырамыз. Басқа табаққа күнбағыс майын құйып, сәбіз, тәтті бұрышты қуырамыз. Оны қосамыз, араластырамыз. Қызанақ, сарымсақ, томат пастасын, тұз саламыз. Су құямыз және бірнеше минут бұқтырамыз. Артынан қуырылған көкөністерді салып, тағы 30 минут бұқтырамыз. Ең соңында көкшіп саламыз, рагу дайын. Астарыңыз дәмді болсын, бізбен бірге дайындап көріңіз және нәтижесімен бөлісіңіз.